Қайырлы күн, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін ерекше рецепт крылышки жасаймыз. Менің каналымда күнде жаңа рецепт, жіберіп алмау үшін тіркеліп алыңыздар. Бүгінгі рецепттің құрамы видеоның астындағы описание бөлімінде толық нұсқасы берілетін болады. Тауық қанаттарын алдымен суық суға жуып аламыз, одан соң қағаз орамалмен құрғатамыз. Тауық қанаттарын екіге буындарынан бөлеміз, ал ең жоғарғы жағын кесіп алып тастаймыз, оның бізге қажеті жоқ. Мінекей тауық қанаттарын видеода көрсетіліп тұрғандай етіп, барлығын бөліп дайындап аламыз. Видеода көрсетіліп тұрғандай тауық қанаттарының барлығын буындарынан бөліп, мінекей осылай дайындап алдық. Енді маринадты дайындап алайық. Ыдысқа 100 мг өсімдік майын құйып аламыз алдымен. Оның үстіне 2 ас қасық бал құямыз. Осындай сұйық балды алыңыздар. Араласқанға ыңғайлы болады. Оның үстіне тұз саламыз, қара бұрыш саламыз, жақсылап араластырамыз. Бір ас қасық соя тұздығын құямыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Екі ас қасық томат пастасын саламыз. Соустың барлық ингредиенттерін осылай қосып алғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Мінекей осындай қоймалжың соус шығу керек. Қараңыздар, осындай болады. Дайын болған соусты тауық қанаттарының үстіне салып, бұрыштап, одан кейін оның үстіне чили қызыл бұрышын саламыз. Және тауыққа арналған приправадан қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Маринадпен араластырылған тауық қанаттарын осындай ыңғайлы ыдысқа ауыстырып салып, оның бетін пищевой пленкамен, немесе менікі сияқты осындай пленкалы шапкамен жауып, 15 минутқа маринатталу үшін қойып қоямыз. Духовкаға арналған ыдыстың астына өсімдік майын құйып, осылай жағып аламыз. Он бес минуттан кейін маринатталған қанаттарымызды осы ыдысқа салып, енді духовкада пісіретін боламыз. Барлығын осылай ыңғайластырып, ыдысқа орналастырамыз да, үстіне қалған маринады болса, үстіне құямыз. Ыдыстың бетін фольгамен жабамыз, алдын ала 200 градусқа қызып тұрған пешке пісіреміз. Тағамның дайын болу уақыты 45 минут, бірінші 30 минутта фольгамен піседі, соңғы 15 минутта фольганы алып тастаймыз. Міне бүгінгі дайындаған тауық қанаттарынан осындай өте дәмді тағамымыз дайын болды.
Мындай тағамға гарнир ретінде күрішті, макаронды, немесе картошка фриді ұсынуға болады. Менің каналымда картошка фридің рецептісі бар. Достар, менің каналымдағы рецепттерді алып, үй жағдайында осылай дәмді тағамдарды жасап көрсеңіздер болады. Кешкі асқа дайындаған тауық қанаттарын картошка фримен және грузин соусы қара өріктен жасалатын ткемалимен ұсындым. Астарыңыз дәмді болсын!